Шымкентте мұғалім ұялы телефондарды іш киіміне салып түрмеге алып кірмек болған. Ақпарат Экспресс-ка сайтында шықты. Жағдай ИЧ-167 бөлшек 3 түзету мекемесінде болған. Шымкентте оны 31-ші аймақ дейді екен. Мұғалім сол жердегі кешкі мектепте жұмыс жасайды. Сол азамат 3 бірде ұялы телефон кіргізбек болған. Тексеріс болды, тергеу тобы шақыртылды, мұғалімнің іш киімнің астынан скотчпен оралған түйіншек табылған. Ішінен қуаттағыштары бар телефондар шықты. Мұндай кинода ғана болады ма десем? Қалай сиіп кеткен барлығы? Ыңғайсыздау шығар, Осындай қадамға не үшін барды? Жаза өтеушілер өтінген, бұл қызметі үшін қомақты ақша береміз деген. Енді 37 жасар ер адам қылмыстық атқару жүйесінің мекемелеріне, арнаулы мекемелерінде ұсталатын адамдарға тыйым салынған заттар, бұйымдар мен нәрселер беру бабы бойынша жазаға тартылады. Ақпараттың толық нұсқасы сайтта. Экспресс-ка